Ғабит Мүсірепов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық балалар мен жасөспірімдер театры Астана қаласының туған күніне тарту жасады. Театр ұжымы бас шаһардағы Күләш Байсейітова атындағы опера және балет театрында таңдаулы үш қойылымды көрермен назарына ұсынды. Қазақ және орыс тілінде синхронды аудармамен қойылған спектакль өз жаңашылығымен таң қалдырды. Оқырманның талғам таразысын дөп басқа Мұхтар Әуезовтің «Қарагөз» туындысы 1917 жылы жазылған. Ал «Қарагөз» спектаклі шығарманың өзі сияқты көрермен сан қилы оқиғаға жетелейді. Спектакльді сахналаған режиссер Талғат Теменов бұл қойылымда Мұхтар Әуезов шығармасының құпия қырларын ашуға барынша талаптанғанын айтады. Қойылым адамдық пен адалдыққа саятын олқылықтың орнын толтырып, таза да кіршіксіз махаббаттың мәңгілік өркен жаятын түйіндеумен де құнды. Бұрынғы қарагөздерден ерекше деп айтуға болады. Қарагөздің бұл жерде бүгінгі жастарға беретін өте көп. Талғат Теменов жетекшілік ететін театр 1945 жылы ашылған. 1992 жылы Ғабит Мүсіреповтің 90 жылдығына орай жазушының есімін иеленді. Биыл 67-ші маусымын жапқалы отыр. Театр ұжымы жылына кем дегенде 270-ге жуық спектакль қояды. Десек те, Астана күніне арналған қойылымдардың басқаларына қарағанда шоқтығы биік дейді театр директоры. 13 жылға сиясы кеппеген біздің премьераларымыз, біздер 70-тен астам адам келіп отырмыз. Театрда қазір 50-ге жуық қойылым бар, жаңа үлкендердің және балалардың спектаклін қосып есептегенде. Театрға қазір бүгінде 75-тей актерымыз бар. Сондай қала күніне көрермен назарына театр ұжымы шығыс сазы музыкалық хикаясы мен келіндер көтерілісі комедиясын ұсынбақ. Оны бас шаһарымыздың тұрғындары мен қонақтары 3 күн бойы тамашалай алады. Индира Асанова, Нұркен Тоқмұрзин, Қазақстан ұлттық арнасы.